Елімізде соңғы 6 күнде коронавирустан 28 адам көз жұмған. Бүгін алматылық дәрігерлер де дабыл қағып, халықты сақтық шараларына бейжай қарамауға шақырды. Өйткені инфекция жұқтырған ақ халатты абзал жандар қауіпті індет алдында өздері де қауқарсыз болғандарын айтады. Ауру адам таңдамайды деген олар қарапайым ережелер ажалдан құтқарады дейді. Әріптесім Жадыра Омыржан қатаң карантин кезінде жұмыс істеген дәрігерлермен тілдесіп қайтты. Дәулет Чукманов 10 жылдық тәжірибесі бар білікті дәрігер. Ол қауіпті індет өршіген сәтті есіме түсірсем денем түршігеді дейді. Екі баланың әкесі қатаң карантин кезінде отбасын жарты жылға жуық уақыт көрмеген. Өзі қауіпті дертпен күресемін деп жүріп, коронавирустық инфекция жұқтырып алғанын білген. Айтуынша, өзінен аурудың барлық клиникалық белгілерін байқапты. Екі жақты пневмонияға шалдыққан дәрігер демі қысылған сәтте көз алдына өлім елестегенін айтады. Бір айдан соң аяққа тұрған ол індетпен белсене күресуді шешті. Бір ай жатқан кезде көп жерде белгілі дәрігер тапшылығы болды. Дәрігер тапшылығы өзіміз больницадан шыққаннан кейін дәрігер ретінде бел бұрдық. Осы халық ел індетпен күресіп отқанда біздер қалай қарап тұрамыз. Коронавирус инфекциясы кезінде айта берсең, күні-түні кеп атқан науқастар сансыз, бір уақыттың ішінде 7-8 жедел жәрдем әкеледі. Жедел жәрдем әкелген кезде ол жерде біздер біріншіден ауыр науқастарды бағалауымыз керек. Ауыр науқастарды жансақтау бөліміне көшірілді. Тікпесін қарасаң, жөтелгенін қарасаң, жүрегің ауыратын кездер болды. Көзімізге жас алып шығатынбыз. Сынық жарақат дәрігері Нұржан Нұралы да қауіпті дертті бастан өткергендердің бірі. Ол да қиын сәтті еске түсіргісі жоқ. Өйткені 4 бала бағып отырған әке ұзақ уақыт отбасынан жырақта жүруге тура келді. Өзі де төсекке таңылып, кейін аман есен сауыққан күннің ертесі жұмысқа шыққан. Сөзінше бастысы дәрігерге елдің амандығы керек болған. Қиналғандарын бәрін ескере отыра, бар күшімізді салып, жігерімізді салып емдеттік. Өте қиын болды. Және де халқыма айтарым, осы санитарлық эпидемиологиялық шараларда жалпы сақтана жүріп, айтып жатыр күнделікті жаңалықтарда адам көп жиналатын жерлерге жиналмауға тұрсып, масканы киіп, сол қауіпсіздік шараларын бәрін қолданған өте дұрыс. Дене қызуымыз көтерілді. Сондай клиника пайда болғаннан кейін жедел түрде анализ тапсырып, өкпемізді рентгенге түсірдік. Рентгенде екі жақты полисегментарный пневмония анықтап, жедел түрде ем қабылдадық. Қазақстанда тамыз айындағы мәлімет бойынша 8000-нан аса медициналық қызметкер коронавирус жұқтырған. Ең көп шалдыққандар Алматыда тіркеліпті. Жадыра Омаржан, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы.